Күні кеше Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлық жағдайларының саны әлі де азаймай тұрғанын айтып, үлкен алаңдаушылығын білдірді. Мәселе шынымен де күрделеніп барады. Сондай-ақ, президент жемқорлыққа қатысты мәселелерге өте қатаң жаза қолданып, аяушылыққа жол бермеу керектігін атап, онымен күрес еліміздің стратегиялық дамуының негізгі басымдықтарының бірі екенін айтты. Қаржы көп жұмсалатын, жол саласында жемқорлық бар. Әсіресе мемлекеттен бөлінген қаржының игерілуі жол құрылысының сапаға сай болуы алаңдатады. Сапасыз жол тудырған сан мәселеге кім жауапты? Арнада адалдық алаңы. Студия спикерлері, қош келдіңіздер. Қымбатты телекөрермен, хабарымыздың тікелей эфирде екендігін естеріңізге салайын. 28-58-69. Сондай-ақ 837-264-15 WhatsApp мессенджер. Біздің студиямызға тікелей және жазбаша түрде де бүгінгі тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, осы студияда тұрған сала мамандарына тиесілі сұрақтарыңыз болса, хабарласып қоюларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар. Біздің бүгінгі қозға отырған тақырымыз жол сапасын бақылаудың маңызы. Көк байрағымызда көкке самғаған бүркіттің бейнесін халқымыздың арман мақсатының символы деп танысақ, оның қанатын кең ашып, еркін самғауына кедерге ететін осы жемқорлық. Мұны жеңбей еш ісіміз оңбайды. Жемқорлықты ұлттық қауіпсіздігімізге төнген жойқын қауіп деп те қарауымыз керек. Осылайша сыбайлас жемқорлықпен күрес қызметінің барлық бағыттағы жұмыстарына жаңа серпін беру керектігін айтқан президент бірқатар міндеттерді де жүктеді. Бұл бағытта облыстың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет басқармасы тарапынан қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Алғашқы хабарымыздың сұрағы өзіңізге бағытталады. Нұрдәулет мырза. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Сауалыңызға байланысты келесі жауап айтайын. Мынау жалпы жол сапасы мәселесі өте өзекті. Ол жерде оның өзектілігі оған бюджет қаражаттарының өте көп бөлінумен байланысты, және де осы салада кездесетін жемқорлыққа байланысты қылмыстық істер, қылмыстар, іс-әрекеттер өкінішке орай өте көп кездеседі. Жол сапасы мәселесі, білесіздер, қоғамның құлағында, аузында теріс пікір дәл осы жерден басталады. Сапасы жоқ болса, қоғамның ойы ол жерде жемқорлық бар деген сөз. Енді осы мәселені оңтайландырып, осы саладағы жемқорлықтың деңгейін азайту мақсатында біз агенттік тарапынан арнайы сапалы жол адалдық алаңы жобасы жүзеге асырып келе жатыр. Оның басты мақсаты мынау жол сапасын қадағалау, қоғамдық бақылауын қамтамасыз ету. Жалпы бұл жобаға біз әртүрлі қоғам белсенділерін, әртүрлі жобалық кеңселердің өкілдерін қатыстырып, жаңағыдай мониторинг жүргізуге шақырамыз. Осы жұмысты одан әрі жетілдіру мақсатында біз ұлттық жол активтері орталығымен бірге арнайы келісімге келіп, олардың жүргізіп жатқан зерттеулеріне қатысып, қоғам өкілдері сонымен қатар біздің департамент қызметкерлері бірге қатысып, сол жұмыстардың объективтілігін, шынайылығын, ашықтығын қамтамасыз ету бағытында жұмыс жүргіземіз. Бұл өте маңызды. Бүгінгі таңда білесіздер, облыс бойынша жол жөндеу жұмыстарына шамасы 36 миллиард теңге бөлінді. 437 шақырым жол жөнделетін болады. Енді осындай қомақты қаржы бөлінгеннен кейін бұл жерде жіті бақылау өте қажет. Жақсы. Енді өткен хабарларымыздың бірінде осы жол мәселесін көтерген болатынбыз. Жаңа қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мекемесінің өкілдері келген болатын. Осы кезекте бізде енді облыстың атынан келіп отыр екен Бауыржан мырза. Жалпы қанша нысанда қазір құрылыс жүргізіліп жатыр? Қайырлы кеш, құрметті қарамандар. Енді бүгінгі күнге 6500 километр жалпы біздің облысымызда жолдарымыз бар. Соның ішінде 1400-ден астамы бұл республикалық маңызы бар жолдар болса, 5082 километр бұл жергілікті маңызы бар жолдар, бұл облыстық және аудандық маңызы бар жолдар. Бүгінгі күнге жаңағы атап өткендей 36,5 миллиард теңгеге
437 километр жол жөндейміз деп бұйылғы жылға жоспарлап отырмыз. Соның ішінде республикалық, облыстық және аудандық маңызы бар жолдары бар. 100-ден астам нысандар бар. Соның ішінде әртүрлі бағдарламалар бар. Атап айтсақ, мына ауылдарға кіреберіс жолдарды бұл нұрлы жол бағдарламасымен арнайы осы жолдар жасалып келеді. Сонымен қатар, былтырдан бері іске асып отырған ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы бар. Бұл бағдарлама бойынша биылғы жылы Переметное ауылында, Сайхын және Тасқала ауылдарының іштерінде, аудан орталықтарында ауыл көше жолдары жасалып жатыр. Сонымен қатар барлығымызға да белгілі, үлкен республикадан мына биылғы жылғы пандемияға байланысты жұмыспен қамту жол картасы жасақталып, арнайы сол жобаға 48 жоба бекітіліп, сол 48 жобамыз бүгінгі күнге жүзеге асып келеді. Бұл облыс орталығы Орал қаласында және 8 ауданымызда осы жұмыстар бүгінгі жұмысын атқарып келе жатыр. Қымбатты көрермен, облыстың бас арнасы, Ақжайық телеарнасының тамашалап отырған елді мекендерге тұратын біздің ағайынға құлағына алтын сырға дейміз. Облыстың елді мекеннің жағдайына жол сапасына қатысты сұрақтарыңыз болса, дәл қазір 28-58-69 нөміріне хабарласып, сала маманына қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Күні кеше ғана облыс басшысы кеңес өткізген болатын, сала мамандарын жинап, қазір сол сюжетті көріп алайықшы. Основной проблемным вопросом. Бүгінгі таңда Орал қаласында жол құрылысы 41 нысанда жүргізілуде. Соның үшеуінде қаржы тапшылығына байланысты жұмыстар тоқтап тұр. Ал 4 нысанның жұмысы толық аяқталса, қалған мердігер компаниялар баяу қимылдауда. Атап айтар болсақ, Шамшын, Қастрой Гарант, Ануш Құрылыс, Иском сынды мердігер серіктестіктер жоспарлы жұмыстарына уақытылы көңіл бөлмей отыр. Әрі бұл компаниялар атқарылуға тиіс нысандарды көп алып қойған. Бұдан екі аптадай уақытта жол құрылысындағы мердігер компанияларды аралап, тексердік, ескерту бердік. Содан соң ғана алға жылжу басталды. Бірақ әлі де мардымсыз. Біз өз тарапымыздан әлі де қозғау салатын боламыз. Компаниялардың лицензиясын тартып алайық, онда қайсылары жұмысын дұрыс жасамай жатыр. Мен қарап отырмын. Жаңа айтып отырсыз ғой. Бір мердігер көп нелерді алып деп жобаларды. Төрт технажордың арасында да сондай бар. Бір компания 10-12 жобаны бақылап жүр. Технажордың кісілері күнде сол жобаның басында жүру керек. Өздеріңізді оны жақсы білесіздер. Енді технажордың артынан тағы бір надзор болу керек қой, енді не? Өшін, кім жұмысын дұрыс жасамайды, құрылысшы болсын ба, әлде технадзор болсын ба, әлде жұбалаушы компания болсын ба, барлығын лицензиядан біз айырымыз керек. Бауыржан Мырза, алып қосарыңыз бар ма? Бұл енді бұйылғы жылға айта кетсек, өткен 10 ай бойынша, жалпы жаңағы лицензиядан айыру жұмыстары жаңағы мемлекеттік құрылыс бақылау басқармасымен жүргізеді ғой. Сол биылғы жылы бірлік жауапкершіліктегі серіктестігінің жаңағы арнайы лицензиясынан айырылды бірінші категория. Сонымен қатар Молдағұлы көшесін жасаған жаңа техникалық қадағалау жасаған Қазгипронефтетранс деген жауапкершіліктегі серіктестік жаңағы тәртіптік жазаға тартылды. Сонымен қатар биылғы жылы Жәнібек ауылында Абай көшесін жөндеу жұмыстарын жүргізген Қоңыр сервис жауапкершіліктегі серіктестігіне айыппұл салынды. Сонымен қатар Қазталовка Жәнібек Ресей Федерациясының шекарасын жұмыстарын жүргізіп жатырған техникалық қадағалау жүргізіп жатырған Техстрой консалтинг осы жолда мердігер теміржол жөндеу мекемесі, сонымен қатар мына Тасқала Құрай болашақ жолында жұмыс жүріп жатырған Юнисерф жауапкершіліктегі серіктестігі бүгінгі күнге жаңағы материалдары арнайы сотқа жолданды. Қорытынды бола ма енді?
қандай нәтиже күтеміз? Бұл компаниялар болашақта өздерінің жұмысын осы салада жалғастыра ма? Біріншіден жаңа технологияны бұзған, жаңа немесе техникалық қадағалаулар, дұрыс техникалық қадағаламау жасаған мекемелерге біріншіден айыппұл салынады. Айыппұлдан кейін екінші рет лицензиясынан айырылатын болады мұндай мекемелер. Мұндай мекемелер келесіде жаңағыдай жол салу құрылыс болсын, қадағалау болсын, бұндай жұмыстарға тартылмайды. Және тағы бір облыс әкімі айтып өтті, бір мекеме 12 нысанды алып отыр. Яғни бақылауына, жол салу құрылыстарына тартылған. Ондай да фактілер бар. Күші жетпесе... Бұл енді мемлекеттік сатып алу арқылы өтетін не болғандықтан, бұл жаңа мемлекеттік сатып алу порталына әрбір мекеме жаңағы жауапкершіліктеу серіктесік болсын, жаңағы немесе индивидуалды предприниматель болсын бәрі де қатысалады. Сол жаңағы заңды түрде бұлар жаңағы мемлекеттік сатып алудың қорытындысымен жеңімпаз болып атанып жұмыстарын жасап жүр. Енді жаңағыдай дұрыс жасамаған мекемелердің барлығы жаңағы лицензиясынан айырылғаннан кейін олар уже қатыса алмайтын болады. Жақсы. Енді бізді тамашалап отырған көрермен бар екен. Бізге жолдаған сауалы бар екен. Ақсай Жымпитыға дейінгі жол қашан аяқталады? Ақсай Жымпита биылғы жылы 139-159-20 километр жол салынып жатыр. Былтыр басталған биыл жалғасын тапты. 139-149-10 километр биылғы жылы ЮНИСЕРФ жауапкершіліктері серіктестігі жұмыс жасап, қазір 10 километрін аяқтап жатыр. Енді екінші 149-159 километр учаскесінде Казгерстрой жауапкершіліктері серіктестігі жұмыс жасап жатыр. Биылғы жылға күзге дейін биылғы жылға бөлінген қаражатына жұмыс жасап, келесі жылы бұл 20 километр жол тапсырылады. Әр жағында бізде Ақсай қаласының қосу үшін Жымпит ауылы мен келесі жылы қай уақытта? Келесі жылы жылдың аяғына дейін. Жылдың аяғына дейін. Жаңағы бұл жолда әлі де 71 километр жолымыз бар. Жалғастырып салып, сол кезде ғана бізде Ақсай мен Жымпитаның екі ортасы толығымен жаңа қатты жамылғымен қамтылатын болады. Бұл жерге жаңа жобалық сметалық құжаттамалар толығымен дайындалды. Енді республикалық бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда жұмыстар ары қарай жалғасын тауып жөнделеді. Осы жолдардың салынуына бірден бір бақылау жасайтын жолдың сапасы құрылыс жұмыстары басталған сәттен бастап жол активтері орталығының басты назарында. Мына жүрдім бардым құрылыс жұмыстарының жасалмауына жол бермей отыр ғой, тексеріс қалай жүріп жатыр? Бақылау бар ма? Бақылау әрине бар. Бақылау күнделікті әрдайым болып жатыр. Енді ең бірінші әңгімен басып кететін сөзім, қазіргі таңда бұрын сонда олмаған тексерісі жүргізудеміз. Себебі бұрын біздер тек қана республикалық маңызы бар автомобиль жолдарында тексеріс жүргізген болатынбыз. Қазір енді осы облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы қолдауымен, Абат Абайұлының қала әкімімен қолдауымен осы облыстық аудандық маңызы бар автомобиль жолдар және қала ішіндегі көшелерді тексеру үстіндеміз. Жалпылама біздер сол тексеріске 800 реттен астам тексеріс жүргізген болатынбыз. Биылғы жылдың өзінде? Биылғы жылдың өзінде 300-ден астам ақаулықтар табылған болатын. Соның ішінде 1000-нан астам жол құрылыс материалдары алынып, соның 70-ге жуығы сол Қазақстан Республикасы талаптарына сәйкес келмеген болатын жоба бойынша. Соған байланысты сол кезінде негізгі қабат пен сол асфальт бетон жамылғысы қайта салу жұмыстар жүргізілген болатын, сол 47.9 миллион теңгеге шығып отыр. Және осымен қоса бана тексеріс айтып кеткен Нұрдәулет мырзамен мысалы айтып кетті, сапалы жол адалдық алаңы деген жобасы бар. Бізбен бірлесіп әрдайым тексеріс жүргіземіз. Оның негізгі мақсаты сол ашық түрде сапасын көрсету, қандай тексеріс жүргізілгенін көрсетуіміз келіп отыр. Соған әрине әрдайым, енді биылдан басталды ғой, енді шыны керек, бірақ әрмен қарай оны күшейту үстіндеміз. Осындай жұмыстар жүргізіп жатырық қазіргі таңда. Енді Санжар мырза, біз осы бағытта алға қарай жылжып тексерісті күшейтсек, жолдың сапасына оң әсер ете ме? Әрине оң әсер етеді. Себебі деген бана айтып отырмын, бұрын сонда болмаған тексерісті жүргізіп жатырық. Қазіргі таңда кейбір мердігерлердің өздері енді биылда тексеріп жүрген кезде әлі түсінбей жүрді.
неге осылай тексері жасалып жатыр деп. Все бұрын онда тексері. Неге жұмысымызға кедергі болады, иә? Сондай мәселе тудыр жатыр да енді. Біздер дейтін мысалға сапалы жол адалдық алаңымен бірлесіп, сосын ана қала әкімшілігімен бірлесіп, бірнеше көшелер тоқтатқан болатынбыз. Сол кезде мердігерлердің өздері бізге ашық күйінде айтты, неге кедергі болатсыңдар деген сияқты. Бірақ біздер енді шыны керек оларға да әрдайым қолдау жасаймыз, оларға да ұсынымдар береміз. Соған байланысты оларды кішкене түсінбеушіліктер болып жатты. Жақсы. Бізге келіп түскен студиямызға қоңырау бар екен, қазір қабылдап көрейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Мен бір сұрағым бар. Жақсы етіп мостылар салынып жатыр ғой. Ең бірінші мына Америкадан шығатын біздің категориядағы мостыны салды ғой, бірінші мына Беркул қарай шығатын мосты. Осыдан неше үш жыл бұрын ба? Соның үстінде стриктардың үстінде соединительдер бар ғой. Басқа мостыларда рол-ровны жап жақсы жатыр. Мына біздің мостыны кім ремонттайды, соны сұрайын деп баяғы ойлайтын едім. Менен сұрауға болады. Жақсы, рахмет. Сұрағыңызға көп рахмет. Жүріп жатыр, бұзылып жатыр ғой сол жерде. Сұрағыңызға рахмет. Бұл енді қалаішілік жолдардың қатысты сұрақ па, білмедім. Мына мостының қала біздің қала әкімшілігіне жататын көпір ғой. Енді бұл жөнінде қала әкімшілігі хабардар. Оны енді жөндеу жұмыстары бойынша біздер жеткізетін боламыз. Құрметті көрермен, естеріңізге сала өтейік. Бүгін әрине өткен хабарымызды жаңа хабардың басында айтып өттім ғой. Қалаішілік жолдарды айтсақ, бүгін енді облыстың республикалық, облыс аралық жаңағы жолдардың сапасын, жалпы жолдың сапасын айтып отырмыз. Сондықтан да тақырыпқа байланысты сауалдарыңыз болса, қоюларыңызға мүмкіндіктеріңіз бар дейміз. Жалғастырсақ. Енді бала айтып кеткендей, осы ашық түрде тексерісі жүргізудеміз. Себебі бұның бәрі деген ең бірші елбасымыздың тапсырмасы бойынша осы былтыр біздер құрылған болатынбыз. Соған дейтін елбасы қазір бүткіл елімізде көріп жатқандай жолдың салынуы жыл сайын қарқын даму үстінде. Сол себепті сапаның қажеттілігі туындап отырды. Сол себепті біздер былтыр құрылған болатынбыз. Енді мәселе қазір бана енді қалан ішіндегі де айтып отыр ғой. Бана біздің облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы өзінің кеңестерінде мына қалан ішіндегі көшелер турасында айтып отыр, неге сол сапасы салынып жатыр деген сияқты. Жалпы бізде қазір сол 41 көшеге тексеріс жүргізіп жатырық. Сол кезде 258-дей шығып бақылау жұмыстары жүргізген болатынбыз. 81 рет ақаулықтар табылған болатын. 375-дей сол жол құрылысы материалдары алынып, оның деген 20-сы сол Қазақстан Республикасының талаптарына сәйкес келмеген болатын. Сол кезде қайтадан салыну, жаңғырту, осы мына мердігердің қайта өзінің ақаулығына жою салдарының құны 35-76 миллион теңгеге шығып отыр қазіргі таңда. Және бана бір жасаған жұмысты екінші рет қайта жасау көп қаржыны талап етіп отыр, иә? Талап етіп отыр, иә. Сонымен бірге мына бана сапалы жол адалдық алаңы жобасымен бірге біздер қазіргі таңда 53 рет тексеріс жүргізіп, сонда 43 рет ақаулықтар тапқан болатынбыз. 43 ақаулықтар. Соның 19-ы қазіргі таңда жойылды, қалған 24-ті жойылу үстінде. Енді осы жол құрылыс маусым аяқталғаннан кейін тағы да бір тексеріс жүргіземіз. Сол кезде бүткіл ақаулықтардың бәрін жойылғандығын турасында бүткіл елімізде, өңірімізде өзім жергілікті адамдарға жеткізетін боламыз. Жақсы. Көрермен өте белсенділік танытып отыр біздің бүгінгі бағдарламамыз, тақырыбымызға байланысты. Бәйтерек ауданы Достық ауылының тұрғыны хабарласқан екен. Орал Достық жолы неге толық аяқталмаған? Орал Достық жолы бойынша айта кетейін, бұл енді РТС қой, біздің аты былай айтқанда. Енді бұл жолдарын бүгінгі күнге ДСК приоритет жауапкершіліктегі серіктестік жүргізіп жатыр. Бүгінгі күнге бөлінген қаражатқа бұлар жол жұмыстарын толығымен атқарды. Енді мына қосымша
толығымен аяқтау үшін республикалық бюджеттен қосымша қаражат бөлініп жатыр. Бүгінгі осы айдың аяғына дейін қаражаты келіп түскен жағдайда бұл жол толығымен бітіп аяқталады бүгінгі жыл. Енді Бауыржан Мырза, сұрақтардың басым көпшілігі өзіңізге бағытталады. Теректауданы жаңа өмір ауылының тұрғыны жазған екен, тікелей эфирді тамашалап отыр. 36 миллион ақша бөлініп отыр екен. Болашақтағы жоспарларыңызда біздің ауылдық мекен жолдың құрылысы жүргізілу бар ма? Алдағы уақытта мына Теректау ауданы қазір жол құрылысы аудандарда біріншіден жаңағы жергілікті әкімдік жобалық сметалық құжаттамалар дайындайды. Жаңағы өздері қажет деп есептейтін біріншіден, ең біріншіден тірек ауылдары, үлкен ауылдар, елді мекендер, содан кейін барып жаңағы үлкен аудан орталықтарының қасындағы спутниктік ауылдарға, сосын жаңағы шекараға жақын орналасқан стратегиялық деп жаңа үшке бөлінеді елді мекендер қазір. Біріншіден жаңағы тірек ауылдар, үлкен елді мекендер, солардың жаңағы халық санына байланысты, соларға жобалық сметалық құжаттамалар дайындап, арнайы жаңағы сараптамадан құжаттарын өткізгеннен кейін бізге жолдайды, біздер оны республикалық бюджеттен қаражат сұратып, алдағы уақытта жөнделеді ондай жол. Енді айтыңызшы, жаңа бірнеше жаңағы компания мердігермен жұмыс жасайтындығын айтып кеттіңіз. Қанша мердігер компания осы тіркелген бүгінгі күні біздің облыстың жол саласында белсенді жұмыс жасап жатыр? Белсенді жұмыс жасап жатырған енді мен сізге мынандай санын тоғысын айта алмаймын, енді осындай сан жасап жатыр деп. Но енді бізде атап айтып кететін жаңа сапаға көп көңіл бөлетін деген жақсы мекемелеріміз бар. Жоқ емес, енді жаңағы жақсы, оларды да естейік. Оларды мысалға АСФА жауапкершілігі шектеулі серіктестігі деген көп жылдардан бері жасап келе жатқан мекеме. Адаларына, мына қаламызда қазір Байтерек ауданында үлкен жұмыстар атқарып жатыр. Сонымен қатар енді ЮНИСЕРФ мекемеміз бар. Көп жылдан бері қарай біздің облысымызда жаңағы жол құрылыс жұмыстарымен істеп жатырған. Биылғы жылы жақсы жұмыс көрсетіп жатырған ДСК приоритет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бар. Тоже қаламызда жаңа айтып отырған аудандық маңызы бар жолдарда үлкен-үлкен жұмыстар жасап жатыр. Енді бүгін біздің студиямызға осы жаңа сіз айтқан адаларына жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры келіп отыр екен, Жандаулет Мырза. Енді айтыңызшы, жалпы тендермен ең төменгі мөлшердегі қаржыға жұмыс істеймін деп берілген жаңағы қатысып тендерге ұтып алдыңыз жол құрылысын. Баға сапаға сәйкес келе ме? Кеше сұрақтарыңызға рахмет. Енді бұл сұраққа келетін болсақ, негізі келеді. Біз мысалы конкурсқа қатысардың алдында полностью сол нысанды зерттейміз, бағасын, материалдың нарқын, барлығын. Осы көктем айында осы заготовка дейді, ол материалды дайындаған кездерде біз құрылыс материалдарын баға сай келеді. Бірақ мынау сезон болады ғой, науқанында ол көтеріліп кетеді, поставщиктер бағаны көтеріп жібереді құрылыс материалдарға. Негізі алдын ала біздің мекемен мысалға келетін болсақ, алдын ала қарыз салып осы қыстан бастап дайындаламыз. Если қыстан алдын ала дайындап бүкіл материалды дайындап қойсақ, онда шығуға болады. Қыстың қамын жаз ойла дегенде, алдын ала жоспарлы түрде жұмыс жүргізілсе, нәтижеге қол жеткізуге болады. Жақсы, енді қай жерде қазір жұмыс жүргізіп жатырсыз? Сіздің жұмысыңызды сапа орталығы қалай бағалады? Қазіргі таңда біз қалада және аудандық облыстық жолдарда, республикалық жолдарда нысандарымыз бар, жүргізіп жатырмыз. Біз өзіміздің біріншіден ұлттық сапа орталығы бізді қазір тексеріп отырады сапамызды. Одан бөлек өзіміз қосымша басқа лабораторияларды, зертханаларды жалдап, двойной контроль жүріп отырады бізді. Жақсы. Осы жерде енді тағы бір сұрақ бар екен, оқиын. Тасқала ауданының жолдары салынуда алайда сапасын көтермей, жыл өтпей қайта жөндеу жүргізіліп жатыр. Соның ішінде Тасқала Қасталов бағыты. Бұл жаңағы айтып кеткенде Тасқала Ақтоғай болашақ 96 километр жол орташа жөндеу жұмыстары. Бұл толығымен әлі аяқталмаған нысан. Былтыр салынған жерлерден бүгінгі күнге жаңағы ақаулар анықталды. Ол ақаулдың бәрін жаңағы сапа орталығымен бірге
зерттеліп, жою бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі жойылғаннан кейін жаңағы сапа орталығымен бірге шығып, сол жұмыстарды тексеріп қараймыз. Сол жасаған мердігер компания өзі қайтадан жасайды осы жұмыстарды? Осы жұмыстар бойынша жаңа айтқанда ЮНСЕРФ жауапкершілігі шектеулі серіктестік жасап жатырған. Осы именно жаңа айтып отырған ақаулар бойынша бұларға бүгінгі жаңағы сотқа нелер жіберілді. Жақсы. Енді Нұрдаулет мырза айтыңызшы, жалпы осы жол құрылысы саласына тиесілі тіркелген жемқорлық фактісі бар ма біздің облыста? Жоқ емес, бар. Бірақ қуанышқа орай олар көбіміз. Біздің облыста биыл, мысалға айтатын болсақ, облыстық жол автомобильдер жолдарының басқармасының қызметкері сотты болды. Ол жаңағындай құрылыс объектісінде атқарылған жұмысы туралы актілерге қол қою үшін, қойдыру үшін алдын ала пара алған, шамасы 200 мың теңге жоқ, сотты болып қазір оған қатысты жаңағыз жаза тағайындалды. Жақсы. Енді көрерменнің рас сұрағы өте көп келіп жатырған. Әсіресе Шалғай елді мекенінің тұрғындары Бөкей Ордасы ауданы жол салу туралы елбасының қолдауымен болған 2021 жылдың соңына дейін. Бұл жұмыстар қазір неге тоқтап қалды? Қалай? Енді бүгінгі бұл... Қазір қанша шақырымында? Бұл енді он айтсақ 5 учаскеге бөлінген бұл жол. 245 километр жалпы жол жөнделу керек. 2020-2021 аяғына дейін жөнделу қажет жоспар бойынша. Бұл жерде қазір 5 мердігер жұмыстарын жасап жатыр. Жаңа биылғы жылы республикалық бюджеттен қаражаттың аз мөлшерде бөлінуіне байланысты кішкене жол жөндеу жұмыстары баяулап қалды. Енді бүгінгі күнге қосымша мына соңғы республикалық бюджеттен қосымша 8 миллиард қаражат бөлініп жатыр дейді. Бұл жаңа айтқандай қысқы мезгілде материал дайындап, келесі жылға қамданып, келесі жылы жаңа жақсы етіп жұмыс жасап бастау, жаңа 21-дің аяғына дейін аяқтау жоспарда бар. Яғни Оралдан Бөкей Ордаға дейін бұйырса 21-ші жылы жол сайрап жатады ғой. Жаңа республикалық бюджеттен тиісті көлемде қаражаты бөлініп, жаңағыдай жұмыстар тиісті дәрежеде атқарылған жағдайда бұл жұмыстар толығымен аяқталу қажет. Күтеміз. Енді бізге қоңырау да бар екен, қазір қабылдап көрейік желіде. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Аға, сәлеметсіз. Мен Сартау ауданы Тәттімбет көшесімен Айсыз көшесімен жол қиылысын айтайын деп едім. Бұл мәселе мен Ұсашыған кенті таныс, бірақ я-я деумен келе жатыр, мәселе әлі ыңғайын тапқан жоқ. Баламыз суға құлап, кешесі балшыққа құлап келді. Пешеходқа дейінгі жер айсыз қалды. Тіпті машина түсетін жер жоқ, мұй баттақ болып жатыр. Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жалпы осындай қала ішілік жаңағы жолдарға қатқыл төсемдерді төсеу туралы кешеге ғана облыс әкімі өз айтқан болатын. Бұл мәселе шешімін таба ма? Бұл мәселе біртіндеп шешімін... Ескі жаңағы асфальт деп айтамыз ғой? Ескі асфальт биылғы жыл енді мына орташа жөндеу, республикалық жолда орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Содан шыққан ескі асфальт деп айтамыз ғой, фрезерованный материал дейміз. Сонан шыққан материалды биыл күнге Қазавтожол мемлекеттік мекемесі арнайы бір жерге орналастырған. Енді жаңағы біздің облыс әкімінің сұранысымен Қазавтожол мекемесінен қала әкімдігіне сол 4000 тонна жаңағы материал беріліп жатыр. Сол жаңағы қажет ететін көшелерге, 20-ға жуық көшеге сол жаңағы ескі материалдан уақытша төсеу жұмыстар жүргізіледі. Жақсы, ол да қуанышты жаңалық. Сәлеметсіз бе, жол сапасыз болатыны технозордың дұрыс қарамайтындығына жауапкершілік қайда? Жалпы, жолдың барысында осы қазір мысалы жол құрылыс жұмыстары жүріп жатыр дейміз ғой, ауа райының өзі осы жұмыстардың жүргізілуіне кедергі ме? Қай уақытта жол салыну керек? Сұрақ өте дұрыс орында. Қазіргі таңда өзінің ауа райы әрине, ауа райы қолайсыз болса, асфальт бетон жамылғы салынбайды. Бұның себебі дейтін жаңбыр жауып кетсе, қар жауып кетсе, негізі асфальттың өзі минус
бесінен бастап салыну керек, мысалы, соған дейін салыну керек. Плюс... Кешірім сұрайым, Санжар Мырза, алыс шалғай айрылып кеткен екен. Жақсы, бізге сайқыннан хабарласқан екен, көрермен жалғастыра беріңіз, кешіріңіз. Енді сол асфальт бетон жамылғысы өзі құрғақ ауарай кезінде салыну керек негізінде. Бірақ та қазіргі таңда енді 21-ші ғасыр ғой. Неше түрлі добавкалар бар асфальт бетон жамылғысына қосылатын. Сол добавканы қосу арқасында қазір минус 10-ға дейін салу мүмкіндігіміз бар негізінде. Әрине бұның бәрін қадағалайтын инженерлік қызмет, технический надзор дейді. Қазіргі таңда технический надзорға байланысты на мемлекеттік сәулет басқармасына бірнеше рет хаттар жолдадық. Олардың дұрыс жұмыс жасамау салдарынан осында ақалықтар табылып жатыр деген. Мысалы, қазіргі таңда бана айтып кеткенде 47.9 миллион теңгеге қайта мердігер өз қайта жаңғырту жұмыстарын жүргізген болатын. Соған байланысты мына қазір Қазсалық Жәнібекті айтып кетсек, мысалы деген 53-95 шақырымда асфальт бетон жамылғысының тығыздалуы коэффициент уплотнения дейді, соның сәйкес болмауы салдарынан мердігер мен инженерлік қызмет жауапкершілікке тарту үстінде. Осындай жұмыстар жүргізіп жатырық. Жақсы. Хабарымыздың аяқталуына өкінішке орай аз ғана уақыт қалған екен. Түйіндесек, хабарымызды қорытындыласақ. Жалпы егер жолдарды үшке бөлетін болсақ, жақсы жолдар, қанағаттанарлық жолдар және нашар жолдар. Біздің облыстың жолдары осы үшеуінің қайсына жатады? Жол азабы азаяма, жол азабы жемқорлықтан келсес пе? Бір ауыз сөзден қорытындылайық. Жалпы жол азабы жемқорлықта деген ол мәселе дұрыс айтып отқаныңыз. Бұл жерде енді өте көп тәуекелдер бар. Мына енді перседе алтын көрсет жолдан таяды деген сияқты. На ақша бар жерде міндетті түрде жемқор тәуекелдер бар. Енді бұл жердегі осы мәселен шешу үшін мына жүйелі проблемалар шешу керек. Мысалы үшін ол жаңағындай бір мердігердің бірнеше нысанды алғаны ол бір бөлек, мына техникалық қадағалаушылар да сондайға душар. Олар мысалы үшін олар да бірнеше объекттерді алады, олардың қол астында мамандардың санының жетіспеуіне байланысты олар тұрақты түрде бір нысанда болмайды. Мысалы үшін 5 мониторингтік жұмыста тек қана бір мониторинг кезінде біз мысалы үшін техникалық қадағалаушы көре аламыз. Қалған төртеуінде ол болмайды, немесе басқа жерде жүреді. Екі объектіге мысалы үшін бір маманды қойды, ол сол екі жерді қарап жүреді, бірақ екеуі де алшақ болады. Осындай мәселелерді шешу керек, жаңағыдай ол мемлекет сатып алу жүйесіне өзгерістер енгізу керек. Жаңағыдай электронды түрде, егер де мекеме 11-ін алса, 12-сін аламайды деген сияқты шектеулер қою керек. Дұрыс айтасыз. Санжар Мырза. Иә, сол бана айтып кеткендей, біздің де негізгі тікелей мақсатымыз осы биылдан бастап кіріскен ісіміз бұл техникалық қадағалаудың мердігерлерін жұмыстарын тексеріп, оларға бір жауапкершілік тарту. Осындай мәселемен айналысып жатырмыз. Жақсы. Бауыржан Мырза. Енді біздер айтатын болсақ, жаңа сіз айтқанда жақсы және қанағаттанарлық жолдары жөнінде айтып кетсек, біздің облысымыз бүгінгі күнге биыл 2020 жылдың 1-ші қаңтарына 31% болды. Бізде жақсы және қанағаттанарлық жағдайдағы жолдардың үлесі биылғы жылдың қорытындысы бойынша 34%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Алдымызға қойып отырған міндетіміз, жалпы елбасының қойып отырған міндеті 95%-ға дейін 25-ші жылға дейін жеткізу. Соған енді бүгінгі күнге алдымызға жоспар қойып жұмыстанып жатырмыз. Көш жүре бара түзеледі дейме? Бұған да жетерміз. Қосасыз ба, Жанұр етіміз? Енді түйіндеп кететін болса, мердігер мекеме ретінде айтарым, енді ол біріншіден қаржыға тіреледі, уақытылы қаржы болып тұрса, енді сапалы жақсы жол жасаймыз деп сенеріміз. Рахмет жауаптарыңызға. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламамызда қозғалған тақырыпқа қатысты белсенділік танытқандарыңыз үшін өздеріңізге рахмет айтамын. Менің қолымдағы мына планшетке келіп түсіп жатырған сұрақтар өте көп. Енді уақыттың әрине өкінішті
бізге берілген уақыттың аяқталуына байланысты мүмкін емес бұл сұрақтардың барлығын оқып, қазір студияда осы бізге келген спикерлерге қоюға. Бірақ сіздің сұрақтарыңызды қазір міндетті түрде хабар аяқталған соң осы спикер мамандарға, келіп отырған сала мамандарына берем. Біздің студиямызға келіп, біздің және көрермендердің сауалдарына жауап бергендеріңіз үшін өздеріңізге де рахмет. Әрине, сапалы жол қауіпсіздік кепілі, ең бастысы осыны ескерейік. Мен өздеріңізбен аптайын алып қайта адалдық алаңында кездесетін боламын. Аман болыңыз.